Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгін біз кезекті сұхбатымызды жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының діни білім және кадр дайындау бөлімінің меңгерушісі Смайыл Сейтбеков мырзамен өтетін болады. Бас мүфти осы 2022 жылды ынтымақ және бірлік діні деп жариялаған болатын. Жалпы осылай жариялаудағы мақсат неде? Біздің енді тәуелсіздік алған 30 жылымыздың ішіндегі осы қаңтар қасіреті расында да әрбір Қазақстанды бейжай қалдырмайды. Қаншама жандардың опат болуы, қаншама ғимараттардың немесе басқа да нысандардың бүлінуі ол расында да біз үшін жүрек ауыртатын жағдай. Сондықтан да Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай қажы хазіретіміз осы биылғы жылды ислам ынтымақ пен бірлік жылы деп жариялауды осыған қатысты шешім шығарды. Өйткені ислам деген сөздің өзі амандық, есендік, тыныштық деген ұғымды білдіреді. Демек, бұл оқиға біздің баршамызға ой салуы тиіс. Ислам діні ешқандай да бүлікке, ешқандай да бұндай қан төгіске, яки болмаса төңкеріске еш уақытта да елді шақырып бұл нәрсеге итермелемейді. Сондықтан да дініміздің ынтымақ пен бірлік діні екендігін біз ел халқына насихаттауды биылғы жылы қолға алуды жоспарлап отырмыз. Біздің дініміз бұндай бүліктерден, бұндай арандатушылықтардан аулақ. Біз тек ынтымақ пен бірлікті қалайтындығымызды паш етуіміз керек. Шетелдік бақтарды қарайтын болсақ, яки болмаса кейбір жағы бір жақты пікірлерге қарайтын болсақ, ислам жағы терроризм, экстремизм діні секілді насихатталуға солай бір айыпталуға тырысып жатады. Әсілінде ислам дінінің бұған түкте қатысы жоқ. Енді дінді дұрыс түсінбеген, яки болмаса өзінің жеке жаңағы ұстанымына, саяси мүддесіне, яки болмаса жаңағы билікке жету жолындағы бір құрал ретінде пайдаланған кезде, әрине бұндай айыптауларға дін кінәлі емес, сол топ, сол саяси ұйым кінәлі болуы тиіс. Алла тағала Құранда айтады: «Уа'тасиму хаблиллахи джамиан», дейді. Яғни Алланың дініне жабысыңдар, уәлә тафарраку дейді, яғни бөлінбеңдер дейді. Қараңыз, ешқандай бөлінуге дінде рұқсат етілмейді. Ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямды хадисінде келгендей, сендерге дейді, оразадан да намаздан да артық болған бір амалды айтайын ба дейді. Е, айтыңыз дегенде, яғни бұл дейді бөлінбеу дейді, яғни бөлінушілікке бармау дейді. Тіпті ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям кімде кім дейді көпшіліктен бөлініп шығатын болса, ол дейді қайтып келмейтін болса дейді, онда ол дейді надандық өлімменен өлген болады дейді. Яғни сол кеткен күйі қайтыс болса, надандық өлімменен өлген болады дейді. Сондықтан да дінімізде, Құранда болсын, хадисте болсын, бұндай бөлінушілікке, іріткі салуға, алауыздыққа рұқсат бермейді. Алла Құран кәрімде «әл-фитнату әшәдду минәл қатіл» дейді. Яғни фитна шығару, бұл енді алауыздық тудыру, іріткі тудыру адам өлтіргеннен бетер дейді. Мысалы, кешегі қаңтар қасіретіне қарайтын болсақ, арандатушылыққа барудың кесірі қаншама жанның қайтыс болуына себеп болды. Міне сондықтан Алла бұндай арандатушылыққа бармауды ескертеді бізге. Сол үшін біз өзіміздің ата бабаларымыз ұстанып келген дәстүрлі исламымызды дәріптеуден шаршамауымыз керек. Бұның құндылығын дұрыс жеткізуіміз керек, және де сол құндылықты әрбір еліміздің азаматы дұрыс қабылдаса деген біздің игі ниетіміз бар. Сондықтан бұл ислам ынтымақ пен бірлік діні деп жариялаудың негізгі мақсаты осыған кеп саяды. Смайыл аға, биылғы өз атап өткен жаңағы жоспарларыңыздың ішіндегі қайсыларына басымдық беріп отырсыздар? Негізгі іс-шараларымыз ағарту жұмысы, насихат жұмысы. Себебі дін деген өз насихаттан тұрады. Айтылмаса, жеткізілмесе адам одан еш уақытта хабар болмайды. Сондықтан да Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы биыл жеті бағыт бойынша жұмыс жасайтын болса, сол жеті бағыттың ең бірінші бағыты бұл ағарту, яғни діни білім және ғылым саласы, екіншісі уағыз насихат саласы. Біз осы екі бағытқа басымдық береміз биыл. Себебі өзгелердің сауатын ашуға қатысты қандай мүмкіндік болады, сол тетіктердің барлығын пайдалану. Мақсатымыз осы екі бағытқа басымдық беру арқылы осы насихат жұмыстарын жеткізу, елдің арасында ынтымақ пен бірлікті нығайту. Смайыл аға, алтын уақытыңызды бөліп сұхбатқа келіскеніңізге жұрт тыныш, ел аман болсын. Рахмет, амин.